Аға, салам алейкум. Алейкум. Қалайсыз? Денсаулығыңыз жақсы ма? Өткен кеткен мерекеңізбен. Аға, бір шаруамен келдім. Аға. Осы ауылдағы ДК-ға концерт берсек па деп ек. Берсеңдер, беріңдер енді. А? Жоқ, мен мына интонацияны дұрыс айтпайдым ғой деймін. Берсеңдер, бересіңдер ғой дегенім ғой. Аға, мен түсініп отырмын. Бір шетінен түсінбей де отырмын. Енді анықтағанын айтасызшы. Сіздер. Иә. Бірдеңе берсеңіздер, біз сіздерге рұқсат береміз. Сіздер концерт бересіздер. Біз сізге халық болып, еселей екесе қайтарып береміз. Қалай идея? Аға, мынау идея емес, жаңылтпаш қой. Жаңылтпаш. Менің миым көтермей жатыр ма жаңылтпашыңызды? Ой, әмді түсінбеген, әмді түсінбейді дегендей. Айналайын, осы концерт бермей қойшы, бар. Ту, аға, ренжімеңізші енді. Аға, ашуланбаңыз. Менің туып өскен жерім білесіз қой сіз. Мысалы, сол туып өскен жерімнің бір варианты бар еді, соны қолдан жіберсе. Болғандай вариант. Мен мына варианты барлар жақсы көремін де өзім. А вариант жоқтарға қарным ашады. Шымкентский, Шымкентский. А, Шымкентский ма? Иә. Мен саған бағанадан бері соны түсіндіре алмай отырмын ғой, айнау. Құсқой. Бәрі, бағанадан бері соны мен ақсаң соны айтып отырмын саған. Мараға 30% мына жерге. А, бұл? Гәп жоқ аға. Мәселе ақшада емес аға. Халық қой, халық, халық. Бәріміз сол халық үшін жүрміз ғой. Осы сен патриотизм бәрін қайықты үйреніп аласыңдар. Енді аға. Молодец. Осы Қазақстанның әншілері жасасын. Молодец. Рахмет аға. Сен былай қыл. Қазір барасың. Иә. ДК-ның директорына жолығасың. Күнін сағатын белгілеп ал. Қалған соны сонымен шешесің. Ой аға, рахмет көп көп. Рахмет аға. Рахмет. Сосын ана ДК-ның арендасы бар. Билеттен 20%. Өнен кейін ана өзімнің 20%-ым бар. Енді қалай деп ойладың сен? Енді аға, бас сақша емес. Бас халық қой. Халық. Ей, осында кезде халық халық деп қаласыңдар, ә? Енді? Ал халық саған аға бір той бар еді деп хабарласқан кезде ауыздарыңды араңдай ашып кетіп, еще доллармен сұрап оны. Ей, соны ең болмаса теңгемен ақ сұрасаңдар да болады ғой. Или сен не ағылшынша өлең айтасың ба? Біле білсең, шетелдіктердің өздері Қазақстанға келіп теңгемен алады. Асеке, миллион теңге деп қорқытпау керек қой адамды. Миллион ана яқа, миллион мына яқа деп. 5-6 мың доллар деп оңай әрі тез айта салу керек. Ай, Нұреке, сен де сөзді сойып тұрып айтасың да. Сөз тапқанға қолқа жоқ. Енді сөз таппағанға дым да жоқ дейді ғой. Жарайды, келістік. Рахмет аға. Ой, ой, өзің Трамп құсап тартады екенсің. Рахмет аға. Жақсы. Қыздар ай, қыздар ай, сендер келе десем, сендер сөз алуына бар десем. Ей, тоқтаңдаршы, не істеп тұрсыңдар? Балта, балға шеге бар ма бізде? Не істейсіз оны, апай? Мына Қыдыр әлінің мойнын сындырып, аяғын шегемен полға шегелеп тастау керек. Жайша? Жайша. Сендер не Нұрлан Еспановтың әнін айтсаңдар, тура сол құсап айтуларың керек па? Деп мына әнді Мейрамбекке айтқызу керек еді. Ой, Еспановты айтсаң шашы көрінеді дейді. Ассалаумағалейкум. Ешекті айтсаң құлағы көрінеді деп айтасыздаршы одан да. Өйтіп айтқан жоқпын ғой. Мен сөйтіп айтып тұрсыңдар ғой. Сөйте салмадыңдар ма? Кешіріңіз, сәлеметсіз бе? Сәлематсыз. Айып етпеңіз. А мыналарға ма? Иә. Бұлар өсіп өсіп адам болып кетеді өзі. 6 жас дегенсіз ғой. Иә, мен 6 жас қаным былай болып отыр. Мен әкімдеріңізге кірдім. Келістім. Директорлығыңызға кірдім. Келістім. Мен тек қана сізбен келісу ғана қалды. 15% дейсіз бе? Иә, 15%. Болды, келістік. Келістік пе? Келістік. Енді қалған анау мынау майда шүйдеңіздің бәрін мына кісіге айтсаңыз болады. А, мына кісіге? Иә, осы кісіге. Болды, болды. Аха. Рахмет сізге. Сізге де рахмет. Сау болыңыз. Рахмет. Аман болыңыз. Мына жақта келісетін адам өте көп екен, не? Сендер келісесіңдер ғой? Мен келісемін, біз келістік. Келістік. Ты, аға, концертті өлдірдіңіз. Күшті болды. Әлі қыздар шулата алады екенсіз ғой? Ая, аға, іші күшті болды. Жырттыңыз бірақ. Мынау сен 10%-ың? Мен 10%. Өзім 10%-ым. Мынау қалған сізге енді пайыз. Осақ па? А, жоқ. Болды ма?
Бар тағы. Сендер ауылдарыңмен барлығын банкте жұмыс жасайсыңдар ма, немене бәле? Әй, барлығын пайызға жатып апсыңдар ғой сендері. Енді өзіңіз ғой халық халық деп жүгіріп жүргенін. Халық болғанда мынандай халық емес қой. Не мынау? Ауылдарыңда бар ғой, жерге мың шұқыры көрсін. Енді келмес мына ауылға бар ғой концерт қойып. Тойларыңа да келмеймін мен сендердің. Рахмет аға. Кеттік. Қайда? Қайда? Жәнлігі бесік тойға бармаймыз деп қой. Сол бесік тойға кіріп жасылайық жолдан. Жолдан дегенде көке бірінші бензин құйып алайық па, нөл болып тұр. Бензин, бензин деп. Мә, мынау жарты бақ. Мә, мынау жарты бақ. Бір концерттің ақшасына толтырып бензин құйып аш. Болды, болды. Отказ жіберген той дейсіз ба? Иә, кеттік, айдашы бол.